14 жасқа толған балаларға арналған. Армысыздар дақтағайын, Маңғыстау телеарнасының тікелей эфирінде айтарым бар хабары. Бүгінгі біздің қозғайтын тақырыбымыз қауіпсіздікті қалай сақтаймыз. Яғни өрт қауіпсіздігі, су қауіпсіздігі жөнінде өздеріңізбен сұхбаттасатын боламыз. Егер де сұрақтарыңыз болса, біз тікелей эфирде жұмыс жасап отырмыз. Сұрақтарыңызды WhatsApp желісіне жіберсеңіздер болады. Ал студиямыздың бүгінгі қонақтарымен таныс болыңыздар. Осы салаға жауапты мамандар Теңел Арман Төребекұлы, Маңғыстау облысы төтенше жағдайлар департаменті, мемлекеттік өрт бақылау басқармасы бастығының орынбасары, азаматтық қорғау капитаны. Және де Бектас Мұратұлы, Маңғыстау облысы төтенше жағдайлар департаменті, азаматтық қорғау басқармасының аға офицері. Кеш жарық, хабарымызға қош келдіңіздер. Енді жаңа тақырыпты өзіңіз естідіңіздер, қауіпсіздікті қалай сақтаймыз, яғни өрт қауіпсіздігі, суда қауіпсіздік жөнінде 40 минут бойы өздеріңізбен сұхбаттасатын боламыз. Сондықтан да алдымен мен әңгімемді осы күні кеше өрт жағдайы тіркелді, бүкіл әлеуметтік желіде бейнежазбалар жүрді, сол жөнінде бастасақ, зардап шеккендер бар ма, не өртенді, қандай ғимарат өртенді, сол турасын айтып берсеңіз. Кешегі 12-ші маусым күні 2024 жылдың Маңғыстау облысы Мұнайлы ауданы Атамекен ауылында біздің 101 пультіне, 101 өрт сөндіру қызметіне хабарлама келіп түсті. Хабарламада Темірсу базасында, сол Атамекен ауылында орналасқан техникалар мен контейнердің жануы туралы хабарлама түсті. Бұл хабарлама бойынша мемлекеттік өрт сөндіру қызметінің күштері мен құралдары екінші жоғарғы ранг бойынша жіберілді. Техникалардың барлығы өрт нәтижесінде 3 техника мен 1 тұрмыстық контейнердің жануы анықталды. Зардап шеккендер жоқ. Қазіргі таңда материалдық шығын анықталуда. Тиісті тергеу шаралары жалғасуда. Ал себеп салдары анықталды ма? Себеп салдары сол тергеу шараларының бойында нәтижесі бойынша анықталады. Бұл бойынша қосымшама бұқаралық ақпарат құралдарына тиісті ақпарат беріледі. Жалпы жыл басынан бері осы өңірде қанша өрт оқиғасы тіркелді? Былтырмен жылмен салыстырғанда аз ба, көп па? Есептік кезеңде енді осы 5 айда алатын болсақ, облыс аумағында 88 өрт тіркелді. Ұқсас кезеңмен салыстырғанда айтарлықтай өзгеріс жоқ. Өткен жылы да 88 өрт тіркелген. Өрт салдарынан бір адам қаза тауып, 4 адам жарақат алды. Бұл сәтте өрт қаза тапқандар мен жарақат алғандардың саны азаюы байқалады. Осы материалдық шығын өрт салдарынан 2,5 миллион теңгеге келтірілді. Өткен жылмен салыстырғанда материалдық шығын көбеюде біздің облысымызда. Өрт қауіпсіздігі талаптарын бұзу салдарынан улы газ бен улану фактілері тіркелген жоқ. Яғни өрт салдарынан өрттердің басым бөлігі біздің облысымызда тұрғын үй секторында және көлікте орын алуда. Ал өрттің басымды негізгі себептеріне келетін болсақ, бұл электр сымдар мен желілерін пайдалану кезіндегі бұзушылықтар болып табылады. Техникалық пайдалану кезіндегі бұзушылықтар болып табылады. Осы өрттердің жалпы санының 60% осы себептермен тіркелуде. Түсінікті, бұл енді өңірдегі өрт қауіпсіздігі жөніндегі мағлұматтар болса керек. Енді мен жалпы суда қауіпсіздікке тоқталғым келіп отыр. Суға түсу маусымына тоқталсақ, жаз мезгілі басталғалы, осы суға түсу маусымы басталғалы 2 адам суға кеткені белгілі. Одан кейін мынандай бізде бір қолымызда ақпарат бар. Жалпы соңғы 5 жылда Каспий теңізінде 58 адам қайтыс болған, оның 14-і кәмелетке толмағандар дейді. Осы нақтырақ статистикаға тоқталсаңыз. Саламатсыздар ма, құрметті көрермендер. Иә, бүгінгі тақырыптар өте өзекті. Өрт тақырыбы, судағы қауіпсіздік. Жалпы судағы шомылу маусымы ол 1-ші маусымнан бастап 31-ші тамызға дейін деп біздер есептейміз, бірақ ешқандай бір нормативті құқықтық актілерінде жазылмаған. Жаңа статистикаға тоқталатын болсақ, ағымдағы жылы рұқсат болса жаңа 2 деп айтып кеткен болар, 2 адам деп 3 адам суға батып кеткен болатын, оның ішінде біреуі кәмелеттік жасқа толмаған бала. Енді әрқайсысын бөлек айтып кететін болсам, бірінші жағдай бұл сәуір айында болған болатын. 1992 жылы туылған ер адам, бұл балық аулау кезіндегі болған оқиға. Екіншісі бұл Қарақия ауданында, Құрық ауылында
болған оқиға 2022 жылы туылған кішкентай сәби деп айтсақ болады. Одан кейінгісі бұл кеше ғана болған оқиға, бұл 2003 жылы туылған осы Ақтау қаласында Шора су каналының тыйым салынған жер деп есептейміз, сол су каналында суға шомылып осындай бір оқиға орын алған болатын. Жаңағы 2003 жылғы қайтыс болған бала енді Шорада су каналында түскен болатын. Ал жаңағы Қарақиядағы қайтыс болған бала, ол да жаңағы неме? Суға тыйым салынған жерлерде суға түскен ба? Жоқ, бұл жерде жабдықталмаған жер деп есептеледі. Мысалы, бізде қазіргі таңда су айдынан мысалы рұқсат етілген, тыйым салынған, одан кейін жабдықталмаған жер деп есептейміз. Ол жағдай жабдықталмаған жерде орын алған болады. Осы Шора каналына суға түсуге болмайды деп жыл сайын айтасыздар. Әрине. Жыл сайын осындай алдын алу жұмыстарын жүргізесіздер дегенмен де өзіңіз нәтижесін көріп отырсыздар. Сол Шора каналының айналасын қоршап тастауға болмай ма? Әлде де қандай да бір жағдайды жасауға болмай ма? Сол жерге адамдар бармас үшін. Бұл орынды сұрақ деп ойлаймын, себебі барлығы қояды ол сұрақтарды. Үнемі жыл сайын осындай жағдай қайталанып отырады. Әрине, бұл дейтін тек қана Шорада емес, бұл жаңағы Тарасик деп халық арасында айтылып кеткен жерлерде бар. Ауыз екі тілде айтып кеткен. Иә, одан кейін там басқа да жерлер өте көп. 43 шақырымды айтамыз, 64-ті айтамыз, жаңа Голубай бұқты өте керемет жерлер, бірақ суға түсуге болмайды да. Енді жаңағы Шораның өзіне тоқталып кететін болсақ, 2020 жылы біздер бұл жерге торлар қойған болатынбыз. Бұл торларды енді бізде вандализм деген бар, оны сындырып кетеді, жаңағындай ұрлап кетеді. Ондай фактілер болды да, біздер ол әдісті де қолданып көрдік. Енді бұл жерде менің ойымша бірінші кезекте ол адам сана сезімде болу керек. Адам біле тұра сол жерге барады да. Мысалы, көптеген үгіт насихат жұмыстары жүргізіліп жатыр, оның өзінде жаңағы бұл қауіпсіздік ережелерді елемей соның өзіне де барады да. Бұл жерде бірінші кезекте мен ойымша тәрбие деп ойлаймын, тәрбиеден басталу керек үйдегі. Бізде көбінесе жасөспірімдерді жаңағы кәмелеттік жасқа толмаған балалар осындай фактілерге барады да көбінесе. Қазір Инстаграм әлеуметтік желісін ашып қарасаңыздар, біздің Ақтаудың әртүрлі жерлерінде суға секіріп жүрген көп жасөспірімдерді көруге болады. Енді осы тұрғыда мынандай сұрақ бар, осы жасөспірімдермен мектеп кезінде сабақ барысында мұғалімдермен, ата-аналардың қатысуымен жиналыс өткізіп, немесе сол судағы өрттегі қауіпсіздікті түсіндіру жұмыстарын жүргізесіздер ма? Әрине, әрине. Бірінші кезекте біздер балаларға өте көңіл бөлеміз, жалпы үгіт-насихат жұмыстарын жүргізген кезде. Бұл жұмыс осы жылдың басында басталып кеткен болатын, қаңтар айынан бастап түрлі жоспарлар бекітілген болатын, білім басқармасымен үлкен жұмыстар жүргізген болатын. Мысалы, интерактивтік сабақтар деп айтсақ болады, ашық сабақтары, сынып сағаттары, және тек қана лекция түрінде емес, дәріс түрінде емес, бұл жерде практикалық тұрғыда да өткіземіз. Мысалы, қандай ережелері бар деген кезде атап өтіп, одан кейін іс-әрекетпен көрсетеміз. Мысалы, қалай адамды құтқаруға болады деген сияқты. Сол әдістерін көрсетіп, бұл жерде бірінші кезекте баланың есінде қалдыруымыз керек. Одан кейін бұл іс-шарадан кейін енді біздер ата-аналармен де жұмыс жасадық. Осы мамыр айында барлық білім объектілеріне барып, біздер ата-аналар жиналыстарына қатысқан болатынбыз. Бұл мәселелерді түсіндірдік. Бұл тек қана судағы қауіпсіздік емес, өрт қауіпсіздік тақырыбында да мәселелер өте көп. Бұл жазғы кезінде тек қана суға шомылу емес, үйде де болатын факторлар көп. Сол себепті бұл екі бағытта да біздер жұмыстарды жүргіздік. Бұдан басқа ата-аналар WhatsApp чат дейміз ғой, қазір көбінесе барлығымыз телефонда отырады ғой. Телефон арқылы жеткізуге де тырысып жатыр қазір. WhatsApp чат арқылы да қазіргі таңда қателеспесем 22 мыңнан адамды қамти отырып осы ақпараттарды жолдаған болатынбыз бұл облыс көлемінде. Одан кейін енді күнделікті алып жатқан SMS хабарламаларымыз бар 112 арқылы. Оны да күнделікті жібереміз. Жаңағы мас күйінде суға шомылмаңыз. Бір жібергенде 3-4 рет жібересіздер. Ол енді бірінші кезекте бізді ұмытпау үшін да, мысалы ұмытып кетуі мүмкін кейбір адамдарда. Барлығымыз демалғанды жақсы көреміз, бірақ қандай да бір қауіпсіздікті ұмытып кетеміз де. Мысалы, ол суға шомылайын деп жатыр ма, жаңағындай бір хабарламалар келеді да. Суға шомылған кезде балаларыңызды қараусыз қалдырмаңыз, жаңағындай жел тұрған кезде осындай құрылғы нелермен қауіпсіздік белгілерін кеудешелерін киіп жүріңіздер, одан кейін жаңағы алкогольдік ішімдік ішіп суға түспеңіздер деген сияқты біз күнделікті жіберіп отырамыз да. Соның өзіне де жаңағы айтып отқан біздің соның өзіне де кейбір адамдар, енді барлығы деп айтпаймын, енді кейбір адамдар оның өзіне де бұл ережелерді елемей жатады да.
Жақсы, рахмет жауабыңызға. Жалпы менің де бір сұрақ қойым өтір. Өзіңіз жақсы білесіз, қателеспесем жылдың басында сізде жатақхана деген шара өткен болатын, е? Бұл шара аяқталды ма? Нәтижесі қандай болды? Оны өткізу деген мақсат қандай болды? Тек қана жатақханалар тексерістер ме, әлде тағы қонақ үйлер кіре ме оның тізіміне? Өткені енді келім-кетім қонақтар көп қой бізге келетін. Иә, бұл мәселе өте өзекті болды осы жылдың көктем мезгілінде. Білетіндіңіздей, осы Алматы қаласында 2024 жылдың қателеспесем ақпан айында Алматының қаласында орналасқан, студенттер орналасқан хостелда өрт орын алып, нәтижесі салдарынан 11 адам қаза тауып, үлкен бір резонанстық оқиға орын алған еді. Осыған байланысты үкімет тарапынан және біздің төтенше жағдайлар министрлігі бас прокуратураның өзара іс-қимылы аясында жатақхана жедел профилактикалық шарасы өткен облыс аумағында. Бұл тек облыс аумағында емес, республикалық деңгейде өткізілді барлық өңірлерде. Нәтижесінде 14 жатақхана араланып, осы облысымызда орналасқан 14 жатақхананың өрт қауіпсіздігі талаптарына сай немесе сай еместігі тексерілді. Сол анықталған бұзушылықтар бойынша сол жатақхана басшыларына тиісті ұсынымдар мерзімдерімен берілді. Нәтижесінде 10 тұлға әкімшілік жауапкершілікке тартылды осы фактілер бойынша бұзушылық анықталған жатақханаларда. Сонымен қатар осы бас прокуратураның талап хатына сәйкес біздің департаментпен облысымызда орналасқан хостелдарда жоспардан тыс тексерілді. Жоспардан тыс тексеру нәтижесінде көптеген хостелдардың өрт қауіпсіздігі талаптарына сай еместігі және де функционалдық мақсаттағы емес ғимараттарда орналасқандығы анықталды. Яғни мысалға келтіретін болсақ, бірнеше хостелдар жаңағы офис ретінде немесе жаңағы қоғамдық тамақтану орны ретінде құжаттары бар, алайда бірақ хостел ретінде құжаттарын жасақтамаған. Сол себептен енді әр функционалдық мақсаттағы объектілерге әртүрлі өрт қауіпсіздік талаптары енгізілген. Құжатымен қызмет сәйкес келмейді. Сол себептен осы өрт қауіпсіздік талаптарын сәйкес келтіру үшін біздің инспекторлық құраммен осы хостелдарда жоспардан тыс тексеріс жүргізілді. Нәтижесінде тиісті заңды тұлғалар әкімшілік жауапкершілікке тартылды прокуратураның санкциясына сәйкес, және де әрі қарай сот органдарына тиісті материалдар жолданған болатын. Осындай төрт хостел функционалдық емес мақсатқа сай емес объектілерді қолданғанын анықтады. Осы төрт хостел бойынша әкімшілік хаттама толтырылып, әкімшілік сотпен Ақтау қаласының осы заңды тұлғалар әкімшілік жауапкершілікке тартылған болатын. Және қызметі осы хостелдардың бір айдан екі айға дейін тоқтатылған болатын. Енді қазіргі таңда осы хостелдардың өрт қауіпсіздік талаптарына сәйкестігі бойынша тиісті ақпараттар алынды. Барлығы заңды тұлғалардың құжаттарын осы талаптарға сай келтіруде. Сол бойынша жұмыстар атқарылды. Түсінікті. Енді мен мынандай суда қауіпсіздікке тағы да тоқталғым келіп отыр. Жалпы теңізге барған кезде енді әр адам өзінің жаңа қауіпсіздік шараларын, ережелерді ескеру керек қой. Дегенмен де біздер қонақ келсе немесе уақытымызды тиімді өткізгіміз келетін кезде жаңағы сағаттап жұмыс жасайтын кемелерге, жаңағы қайықтарға барып отырамыз. Ол жердеге мінген кезде кейбіреулерінде жаңағы айтқандай қорғаншы жилет дедіңіз ғой, сол болмай шығады кейбіреулерінде. Ол сол қайықтардың жұмысы қаншалықты тексеріледі сіздердің тараптарыңыздан? Әлде бұл кәсіпкерлік объект болғаннан кейін сіздерге оларды тексеруге құқықтарыңыз жоқ па? Енді ол да суда жүзетін көліктердің бірі ғой. Дегенмен де ол жаққа да тұрғындар отырады, қонақтар отырады. Бізге енді жаз мезгілі болғаннан кейін Маңғыстауға келетін туристердің де саны көп болады мысалы. Сондай кездерде қалай? Дұрыс айтасыз, иә, ол қазіргі бізде өте бір күрделі мәселелердің бірі болып тұр. Иә, дұрыс айтасыз. Өте көбейіп кетті қазіргі таңда. Теңіз жағасына барсақ барлығы жаңағы катамарандары бар, бұл жерде жаңағы саппорт тақтайшылар бар дейміз де, одан кейін жаңағы осындай жүзу құралдары бар. Иә, барлығы жаңағы жалға береді, бірақ
тиісті деңгейде емес те, мысалы жалға берген кезде міндетті түрде жаңа сіз айтып отқандай кеудешесі болу керек те, құтқару кеудешесі міндетті түрде кию керек. Ал бізде енді менің ойымша ол көбі білмегендіктен деп ойлаймын да, бізде келеді жаңағы мысал ретінде бейне ауданнан келетін болса, ол ондай заттарды көбінесе біле бермейтін шығар. Ол тек жаңағы иә осы әдемі табиғатты көріп жаңағы теңізге шығып келсе болды да. Ал негізі біздер міндеттіміз сұрауға. Әдеміліктен бұрын қауіпсіздік шаралары дейсіз. Әрине, бізде қазіргі таңда 8 адам құтқарылып отыр. Осы шомылу басталғалы бері 8 адам. Оның 6-ы осы жүзу құралымен теңізге шығып қайталмай алғандар. Олар жаңағы жаңа салборт тақтайшаларды айтып отырмын, ол теңізге шығады. Құтқару кеудешесін кимейді, сосын теңіздің сәл кішкене ар жағына алыстап кеткеннен кейін ол теңіз енді желмен алып кетеді, толқынмен алып, ол ортаға қарай кетіп қалады, ол тез кетіп қалады. Кеше ғана болған оқиғаны тоқталып кететін болсам, бұл екі ер жігіт жаңағы осы кеше болған оқиға, білесіздер барлықтарыңыз, осы саббор тақтайшамен мініп осы 64-ші шақырымдағы Голубой бухтада жерден мінет, сол жерге жаңағындай суға түсіп, тақтайшаға мінгеннен кейін теңіз толқынымен теңізге қарай алып кетеді, тереңге кетеді. Тек жаңағы шетте осы жағада қалған достары айтады да, бір қанша дейді, бір 5-10 минуттың ішінде көзден тыс қалды дейді, көрінбей кетті дейді. Енді қараңыз, қаншалықты жел толқындар қаншалықты үлкен деп айтамын да. Сол себепті бұндай мәселелер бізде өте көп. Жаңағы айтып отқан 6 адам осындай жағдайдан болып отыр да. Сол себепті біздер қазір көптеген жұмыстар жүргізіп отыр. Бұл бірінші кезектен көлік бақылау инспекциясымен бірге бұл олардың құзырында бұл жұмыс, төтенше жағдайлардың құзырында бұл үгіт насихат жұмыстарын профилактика тұрғыда жүргізу. Ал ол жерде олармен бірлесіп өткізгеніміз жаңағы осындай фактілерді анықтау. Мысалы, қазіргі таңда біздер осы үш жеке тұлғаға айыппұл салынған болатын, жауапкершілікке тартылған болатын. Себебі иә, осындай отырады, бірақ кеудешелерін кимейді. Сол себепті осындай жұмыс жүргізіп, бұдан басқа біздер тек қана көлік бақылау инспекциясымен емес, бұл полиция департаментімен, одан кейін прокуратурамен де бірлескен осындай рейдтерді ұйымдастырып тұрамыз. Әрине, енді әр адам өңірде кәсіп ашып осылай нанын тауып отырса, біз қуанамыз ғой. Дегенмен де бұл жерде адамның амандығы бірінші орында болу керек сияқты. Сондықтан жаңағы айтпақшы, қайықтарды, суға шығатын көліктерді кәсіпкерлермен бірлесіп отырып ақылдасу керек шығар. Сондай жағдай болды ма, қайыққа мініп, мысалы сағатына таситын қайықтар бар ғой, адам батып кеткен немесе құлап қалған деген сияқты суға. Ондай фактілер болды. 2021 жылы болды. Бізде қайық емес, катамаранда болды. Ол Кенделі аймағында болды. Катамаранынан секіріп судан шықпай қалған кездер болды. Себебі енді ол бірінші кезектен жабдықталмаған жерге барып шомылған. Жабдықталмаған жер дегеніміз ол теңіз түбі зерттелмеген де, оның астында тазартылмаған, оның астында не бар екенін ешкім білмейді. Сол себепті барынша рұқсат етілген жерлерге барып шомылу керек. Сол себепті мысалы ана теңіз жаққа барған кезде жағалаудың бойында жаңағы қайықтар тізіліп тұрады, оған адамды алып жатады, алып жатады, әйтеуір барлығын толтырып алады. Оның бірінде жаңағы күртешесі болады қорғайтын, бірінде болмайды. Сосын ол жаңағы мына рөлде отырған кәсіпкер, иә, жүргізуші, ол сол теңіздің ортасына қарай шыққан кезде қай жерлерде жаңағы жүруге болады, қай жерде жүруге болмайды, қай жер қауіпті деген сияқты жерлерді біле ма, тұстарын? Бұл да дұрыс сұрақ деп ойлаймын. Бізде көбі білмейді бұны. Иә, жаңағындай жалға алады, жалға беруші жаңағы жұмыс қалады. Жаңағы бір азаматты, мысалы азаматты деген, әлде оқушы ма білмейміз ғой, жазғы демалыста ақша тауып жүрген шығар мүмкін. Мысалы одан оның алдында ол тек қана көлік айдаған шығар. Ол ондай мысалы жаңағы жүзу құралын айдамаған шығар да. Сол себепті ондайлар өте көп. Бізде тек жаңағы енді шындыққа тура келетін болсақ, тек қана жаңағы ақша табу, бірақ бізде жаңа сіз айтып отырғаныңыздай қауіпсіздікті ұмытып кетеді да. Тек адамның санымен жұмыс жасай береді. Осылай айтып 20 адамды мінгізу керек пе, ол 25-30 адамды мінгізіп алады да баса береді да. Ондай фактілер болды. Мен жаңа айтып отырған тек қана судан секіру фактісі 2021-де болды. Ал жыл сайын бізде жану жағдайлар болады да. Жаңағы су қайықтары жанып кетеді, сол теңізге қарай келеді де, моторлар шыдамай қалып
жана бастайт, тосын одан кейін не істейді адамдар? Суға секіреді. Суға секіре бастайт, ал кеуірлерінде кеудешесі болмай келіпті. Сол себепті ондай фактілер болып бізде. Ол жерде, Құдайға шүкір, біздің жедел құтқару жасағының қызметкерлері сол маңайда күнделікті қызмет етеді. Солардың көмегімен қазіргі таңда біздер 2023 жылы 77 адам құтқарылған болатын. Сол жаңағы рөлде отырған азаматтарға теңіздің жаңағы айдынға шыққан кезде, мысалы теңіздің мына траекториясында жабдықталмаған аймақ бар, мына траекториясында осындай қауіпті жер бар деп түсіндіретін мамандар керек шығар. Адам азаматтардың қауіпсіздігі үшін деп ойлаймын мен. Бұл жерде біз айтып отырмыз, кен ауқымында. Мысалы жолда бағдаршам болады ол бізде. Тоқтайтын, әрі қарай қауіпсіздігінің үшін де азаматтардың, жолаушылардың. Бұл теңізде ештеңе жоқ, қай жерде қандай қауіп бар екен, мен де мысалы олар да білмейді. Ең басты ереже бар бұл жерде, суда қауіпсіздік ережесі. Бұл жаңа жүзу құралдары бар жерде суға шомылмау керек деген бе. Ал бізде қалай қазір, бізде сол жерде де жаңағы жүзу құралы кетіп бара жатқанның өзінде қасына шомылып жатады ғой, мына көбінесе бриз яхта клубтың жағында. Бұл рұқсат етілген, шомылуға рұқсат етілген жер деп есептеледі, коммуналдық жағажай. Соның қасына бізде көптеген осы жаңағы жүзу құралдары бар. Оның қазір біздер бұл бойынша жұмыстанып жатыр тиісті мемлекеттік органдармен алдын алу үшін. Себебі адамдар сол жерде түсіп жатыр, соның қасында катамарандар, жаңағы қайықтар өтіп кетіп жатыр да, ол өте қауіпті да ол жерден. Себебі ол жаңағы моторлары бар, нелері бар, ол адамды тура өтуі мүмкін де. Ондай жағдайлар біздің осы Маңғыстау облысында болған жоқ. Осы 2023 жылы, қателеспесем, Батыс Қазақстан облысында болды. Сол қасында шомылып жүріп осындай жүзу құралының қасында қайғылы оқиғалар болған кездер болды. Мінекей осындай тұстарын ескеру керек шығар деп ойлаймыз да. Енді мысалы мен, біз өртке енді тоқталайықшы, кезек алма кезекпен сұрақ қойып отырмын ғой. Жалпы бізде өңірде өрттің шығу себептері қандай? Тұрғын үйдегі секторлардан басқа, мысалы көлік жанып жатады, тағы бірдеңе, бір нәрсе, мысалы үйлерден шығып жатады өрттер. Жаңа тұрғын үйлердің де өртеніп жатқанын кездесіп, жедел сатылардан да өрт шыққандар болды, ондай жағдайлар. Енді өрттің негізгі себептеріне келетін болсақ, бағдарлама басында айтып өткенімдей, электр сымдарын, желілерін тиісті техникалық құжаттамаға сәйкес, нормаларға сәйкес пайдаланбау. Және де көптеген фактілер болады, балалардың отпен ойнау фактілері облысымызда орын алуда. Енді тұрғын үй секторында статистика келетін болсақ, жаңағы электромонтаждар болса, оның қасына қатарлы келетін осы балалардың отпен ойнауы. Балаларды қараусыз қалдырып, үйде жалғыз қалдырғаннан кейін, бала қасында ата-анасы болмағаннан кейін әртүрлі ашық от көздерімен ойнап, әрі қарай өртену фактілері үйлері орын алуда. Мысалға келтіретін болсақ, осы жақында Қарақия ауданында осындай бір факті орын алған болатын. Құда, бірақ та бала аман есен, сонда да үйде ешкім қараусыз қалғаннан кейін бала отпен ойнап, әрі қарай сол жерде 5 шаршы метрде, қателеспесем, жану ауданы сондай орын алды. Біздің құтқарушылармен дер кезінде осы хабарлама келіп түскеннен кейін дер кезінде келіп өрттің әрі қарай таралуына тиісті шаралар қабылдады. Енді осы көліктерге келетін болсақ, қазіргі таңда көліктер енді техникалық байқаудан өтеді тиісті, бірақ көптеген техникалық байқаулар формальды түрде өтуде, формальды. Яғни барат, техникалық байқаудың қазір көбісі жеке кәсіпкерлерде өткізу тиісті аттестат алады, сол аттестат арқылы өздері өткізеді, бірақ сапасы жоқ. Жаңа әріптесім атап өткендей, көптеген кәсіпкерлерде сапаға емес, санға жұмыс істейді. Сол себептен осы сапалы тиісті техникалық байқаудан өтпеген себептерден көптеген жаңағы көліктер қосымша электр сымдарын, электр құрылғыларын автокөлікке орнату салдарынан, немесе газ баллон жабдықтарын тиісті нормаларға сәйкес, жаңағы ережелерге, қағидаларға сәйкес орнатпағаннан кейін көптеген өрт фактілері осындай себептерден орын алды. Енді бұл тұрғыда біздің департамент қызметкерлерімен жыл сайын тиісті профилактикалық шаралар өткізілуде. Атап өтсек, тұрғын үй секторында өздеріңіз білетіндей біздің қызметкерлер
апта сайын демалыс болсын, жұмыс күнінде болсын, осы үйлерді аралау жұмыстарын жүргізеді, үйлерді аралап, сол жерде үй қожайындарына, үйлердегі орналасқан адамдарға жадынама таратумен сол жерде өрт қауіпсіздігі талаптарын түсіндіруде. Оның алдында жылыту маусымы басталатын алдында біздің қызметкерлер тамыз айында бастайды. Қазтрансгаз аймақ қызметкерлерін тарта отырып, полиция, жергілікті атқарушы органдар осындай тиісті үлкен комиссиямен үйлерді аралап, жаңағы жағдай мүшкіл отбасылардың. Сол отбасыларды аралағанда өрт қауіпсіздік талаптарын, бұзушылықтарын анықтаймыз. Сол үй иесіне осы өрт қауіпсіздігін қалай сақтау қажет және де бұзушылықтарды көрсетіп, егер де жағдай болмаса, жергілікті атқарушы органның көмегімен, әлеуметтік көмек ретінде осы үйлерге жаңағы тиісті мамандарды жолдап, сол бұзушылықтарды жоюға бағытталған шараларды қабылдап жатырмыз. Автокөлікке келетін болсақ, енді автокөліктегі жаңағы полиция қызметкерлерімен осы бірге біздің облысымызда қала аумағында, аудан аумақтарында жергілікті полиция қызметкерлерімен рейдтер жүргізілуде. Осы 35 жыл басынан 35 рейд жүргізілді. Сол 35 рейдтің арасында көптеген жүргізушілерге тиісті жадынамалар, ұсынымдар, жаңағы өрт сөндіргіш құралдарын тиісті жабдықтау туралы полиция қызметкерлерімен тиісті жаңағы әңгімелер жүргізілді жүргізушілермен. Бұл шарамен ғана тоқталмай, облысымызда 11 акция өткізілді жыл басынан, әртүрлі өрт қауіпсіздігі тақырыбында. Балалар санатындағы болсын, ересектер немесе көлік санатындағы болсын, әртүрлі санаттағы ғимараттарда, үйжайларда, үйлерде, көліктерде өрт қауіпсіздігі тақырыбында өртке қарсы осындай профилактикалық іс-шара үнемі өткізілуде. Бізге көрерменімізден сұрақ келіп түсті. Жаңа салынып жатқан тұрғын үйлердің жертөлесінде құрылысшы мамандар жатады. Ол жақта олар тамақ пісіреді, немесе шайларын қайнатып ішеді. Дұрыс ақ, дегенменде ол жерде газ баллон пайдаланатынын сіздер білесіздер ме дейді? Бұл жағдайды білген жоқпыз. Егер де осы сұрақ қойып отқан тұрғын тиісті жаңағы растаушы материалдармен біздің департаментке келіп, өзінің өтінішін департаментке немесе Ақтау қаласының төтенше жағдайлар басқармасына келіп, немесе қазір е-өтініш дейтін терезе бар осы платформа онлайн. Онлайн сол е-өтініш арқылы бізге департаменттің немесе басқарманың мекенжайына тиісті құжаттарды көрсете отырып, осы өтініш тастаса біздің инспекторлар барып тексеруге құқылы. Алайда бұл жаңағы газ баллон жертөледе орналастыруға тыйым салынған. Ол жерде үйжайды да орналастыруға, жобалық құжаттамада көрсетілмеген басқа үйжайлардан басқа, ол жерде басқаша өз еркімен үйжай орналастыруға тыйым салынған. Бұл өрт қауіпсіздік қағидаларын бұзушылығы болып саналады. Егер де осы жаңағы айтып өткенде тұрғын өзінің өтінішімен келіп арыз түсірсе, ары қарай біздің инспекторлар осы факт бойынша тиісті шаралар қабылдайды. Фото видео фиксация болса, иә? Иә, фото видео фиксация. Жалпы мынандай ел арасында мынандай сөз бар. Биыл суға түсуге денсаулыққа зиян, өйткені су тасқыны кезінде Каспиге Еділ суы құйылған дейді. Бұл қаншалықты рас ақпарат? Енді бұл жерде естідіңіз бе осындай ақпарат? Жалпы иә, ондай ақпарат әлеуметтік желіде тарап кеткен болатын. Иә. Енді бұл жерде төтенше жағдайлар департаментінің құзыретіне кірмейді ретінде айтып кеткім келеді. Бірінші кезекте біздер оның тиісті мемлекеттік органдары бар, бұл мәселемен айналысатын. Сол себепті бұл сұрағыңызға санитарлық эпидемиологиялық мамандар немесе экологтардан дейсіз ғой, иә? Түсінікті. Енді тағы да мен енді бір бұл қайталай береміз ғой жыл сайын, дегенмен де одан нәтиже аздау. Қанша бізде аймақ бар, қауіпті аймақ? Қанша жерде бізге суға түсуге болмайды адамдарға? Қазіргі таңда облысымызда 10 суға түсуге тыйым салынған жерлер анықталған болатын. Әрқайсысын атап өту керек, себебі көптеген тұрғындар біле бермейді бұл жерді. Бірінші кезекте Ақтау қаласына келіп тоқталатын болсақ, бұл 4-ші шағын аудандағы Каспий Ривьера қонақ үйінен бастап, 5-ші шағын аудандағы Тарас Шевченко ескерткішінен
төмен түсу бағытын жағалау аймағы болып есептеледі. Екіншісі бұл МАЭК жауапкершілігі шектеулі серіктестігінің су каналы. Үшіншісі бұл жаңа айтып кеткеніміз бұл Шора су каналы. Бұл қала аумағында. Қала аумағында. Енді Түпқараған ауданына келіп тоқталатын болсақ, бұл Ақтау Форт-Шевченко тас жолының 43-ші шақырымы, одан кейін 64-ші шақырым Голубая бухта, 86-ші шақырымда бұл Саура, одан кейін бұл Форт-Шевченко қаласынан 20 шақырым жерде орналасқан Тамшалы деген жағалау аймағы бар. Енді Қарақия ауданына келіп тоқталатын болсам, бұл Жыланды жерінен Кендірлі бағытына қарай, одан кейін Тоқмақ жерінен Кендірлі бағытына қарай жағалау аймақтары. Ең соңғысы бұл Мұнайлы ауданында орналасқан. Былай қарасақ, Мұнайлы ауданында су жоқ сияқты, бірақ ол жерде бізде қауіпті көл аймағы бар. Бұл Батыр ауылдық округының сәл сол 7 шақырым қашықтықта сол орналасқан қауіпті көл аймағы бар. Урановый карьера деп айтамыз оны. Жаңа әңгімеміздің басында айттық қой, 5 жылда Каспий теңізінде 58 адам қайтыс болған, суға кеткен. Осы сандардың ішінде көбінесе адамдар қай жерде суға батып кеткен, осы 10 аймақтың қай жерінде көбіне көп? Көбінесе бұл тыйым салынған, суға шомылуға тыйым салынған жерлер. Мысалы ол Шорада ма, әлде 46-шы шақырым ба, қай жерде көбіне суға кеткен адамдар? Бұл Ақтау қаласында көбінесе. Ақтау қаласында Тарасикта, ғана айтып кеткеніміз, бұл 4-ші шағын ауданда орналасқан, одан кейін Шора су каналында. Сіз осы жауапты орган ретінде, құзырлы мекеме ретінде, осы аймақтарды бір адам кірмейтінде алып қоршап тастауға ұсыныс немесе бір хат ресми жолдап көрдіңіз бе? Әрине, бұл жан жақты қарастырамыз. Біздер осы тыйым салынған жерлерде жан жақты зерделеп, қандай, мысалы, әдістерді қолдану болады. Мысалы, басында айтып кеткенде, қоршауларды да көрдік біздер. Одан кейін қазіргі таңда қала аумағында орналасқан тыйым салынған жерлердің барлығына камералар орнатылған болады, бейнекамералар. Сол бейнекамералар арқылы да көріп отырмыз. Оның өзінде де сол жерде, жаңа айтып кеткенде, біздің қызметкерлеріміз қызмет етеді. Сол жерде, жаңағыдай, егер де суға түсу фактілері болса, 102 қызметіне звондап, полиция қызметкерлерін шақырып, сол жерде әкімшілік жауапкершілікке тартады. Енді негізгі себептері бұл жерде суға батуы негізгі себептері бір кезекте суға түсуге тыйым салынған жерлерге шомылатын, одан кейін жабдықталмаған жерге шомылатындар, алкогольдік ішімдік ішіп түсетіндер бар. Ең соңғысы, ең бастысы бұл балаларды жалғыз қалдырушы осы ересектер, ата-аналарын қарауынсыз қалатын балалардың осы негізгі себептері бірі болып есептеледі. Жаңа өзіңіз айтпақшы, 4-ші шағын ауданда Тарасик деп айтып кетті ғой, енді елге солай түсінікті біздің ақталықтарға. Сол жақтарды қоршау керек сияқты, өйткені жыл сайын сол жақта қайғылы жағдай болады. Өйткені жасөспірімдердің былай қарағанда қол жетімді аймағы ғой, сол жақта қыдырып жүреді, суға түседі, уақыттарын өткізеді, суға секіреді, одан кейін жағдай кейде ушығып кететін кездер болады. Соны бір білмеймін, енді құзырлы органдарға ма тағы да нақтылап түсіндіру керек шығар, өйткені жыл сайын адам өлімі деген енді жақсы көрсеткіш емес қой, 5 жылдағы статистика мынандай болса. Әрине, кеше ғана осы бұл мәселелерді қозғаған болатынбыз, қайтадан бұл өйткені себебі... Тарасиктің қасында тек қана қателеспесем бір табличка тұрған сияқты жадынама, суға түсуге тыйым салынған деген сияқты. Ол енді біздің тұрғындарымыз үшін аздық етеді. Сондықтан тағы да бір кішкене күрделі жақтарын түсіну керек шығар деп ойлаймын. Жоқ, бірінші кезекте менің ойымша ол дейтін адамның, жаңа айтып кеттім ғой, сана сезімін өзгертуіміз керек. Біз қашанға дейін жүреміз осы тыйым салынғанның өзіне де қазір келеді. Жаңағыдай ол тек қана судағы емес, басқа да бір тақырыптарды алатын болсақ, қашанға дейін сол жерді шектей береміз деймін де, қандай да бір әдістерді қолдан. Бұл жерде адамның сана сезімін өзгертуіміз керек те, біз ортаны өзгертуіміз керек ол үшін. Болмай ма? Сонда ол кезде ол жерге баруға болмайды да. Бізде қалай болмайды деген өзінде де бару керек та, міндетті түрде. Бұл біздер сауалнама жүргіземіз көбінесе осы теңіз жағасында жүрген адамдармен. Көбі ақпаратты естиміз дейді, иә білеміз дейді, біреуіміз барамыз дейді, біреуіміз бармаймыз дейді. Баратындар жаңағы шығады, біздер осы жерде туып өскенбіз, бұл біздің жеріміз. Осының барлығын білеміз, мен кішкентай кезімнен бері осы жерге суға түскенмін деп бастайды. Енді қауіпсіздік қарапайым ережелері бар ғой, оны да бекер
ойлап таппаған, осы себепті егер де осы қауіпсіздік қарапайым ережелерін сақтайтын болсақ, біздер айтады, осы сақтансан сақтаймын дейді, сол себепті сақтанып жүруіміз керек те. Ол жерде қайта-қайта қоршай бергеннен пайда жоқ. Біз әрқайсымыз егер де ол жерге баруға болмай ма, онда бармау керек те. Соны айтқым келеді. Ал құтқару жасағы сіздерде мамандар жеткілікті ме? Әрине, жеткілікті. Жыл сайын құрал жабдықтар жаңартылып тұрады. Осы 2023 жылға келіп тоқталатын болсақ, жаңадан жабдықтар алған болатын, бұл қайықтар. Қайықтар жаңадан қайықтар алған болатын, жаңадан құтқару кеудешелерін, құтқару жаңағы дөңгелектерін жаңартылған болатын барлығы. Мамандар жағы? Мамандар жағы жеткілікті, бірақ енді қараңыздар, бұл жерде облысымыздың жалпы енді су айдынмен есептейтін болсақ 1400 шақырым шектеліп тұр да. Енді қараңыз, 1400 шақырым жерге қай бір жеріне қызметкер табамыз соны мысалы. Қазіргі таңда осы біздер жыл сайын талдаулар жүргізеді. Мысалы қай жерлерге көбінесе адамдар халық сол жерге барып түседі, мысалы сол жерлерге міндетті түрде біздер кезекшілік орнатамыз. Ал жас түлектерді оқуды енді аяқтап жатқан, сіздің салаға тарту бойынша жұмыстар жүргізесіздер ме? Әрине, біз жыл сайын жүргіземіз. Жалпы түлектердің ынтасы қандай осы сіздің салаға бет бұруға? Қызығушылық бар. Себебі құтқару әрбір адам қолына келе бермейді. Бұл жерде біздер кен ауқымды жұмыстар жүргіземіз жыл сайын. Қазіргі таңда Қазақстан елімізде, осы Қазақстан Республикасында бір ғана жоғары оқу орны бар, бұл Көкшетау қаласында орналасқан академия, осы Азаматтық қорғау академиясы. Жыл сайын оқуға шақырамыз, жыл сайын бөлінген адамнан өте көп келеді. Мысалы жыл сайын 5-6-7 адамнан бөлінеді, одан да көп келеді. Бұл көп келгенің себебі, мен ойымша, бұл қызығушылық бар. Қазіргі таңда барлығы осындай мейірбандық шаруаны, осындай жұмысты атқарғысы келеді, барлықтары құтқарғысы келеді. Осындай қазіргі таңда көріп жатыр қой, тек қана біздің еліміз емес, әлемде болып жатқан оқиғаларда көбінесе ол табиғи сипаттағы төтенше жағдайлар деп айтып жатыр. Жаңағындай барлығы көріп былай айтқан кезде мотивация алып та, содан менде де сондай болғым келеді, мен де осындай құтқарушылар сияқты көмектескім келеді деген сияқты. Бейбіт күннің батыр атанғысы. Әрине, осындай сияқты бізде жыл сайын осындай жұмыстар жүргізіліп тұрады. Каспий жағалауында бизнес нысандары орналасқан, ол жерде кәсіпкерлерге қауіпсіздік шараларын түсіндіресіздер ме? Және де қазір енді туристер де көп келіп жатыр, оларға қаншалықты түсіндіру шараларын жүргізесіздер? Енді ақтаулық тұрғындардан бөлек сұрағыңызды түсінбедім, қалай дедіңіз басында? Мысалы Каспий жағалауында бизнес нысандар бар ғой, жақсы, иә, саудагерлер бар, әртүрлі сауда жасайды, оларға қаншалықты қауіпсіздік шараларын түсіндіресіздер? Одан кейін туристер бар бізге келіп жатырған, иә, Америкасы бар, Англиясы бар, Вашингтоны бар, тағы да басқа деген сияқты. Әрине, бұл жерде иә, қазіргі таңда облысымызда 41 шомылуға рұқсат етілген жерлер бар. Жаңа айтып отырғаныңыз сіздің демалыс орындары да, бұның ішінде жаңағы Риксос та бар, Tree of Life дейміз, осындай орындар, демалу орындары бар. Бұлармен де біздер шомылу маусымы басталмай тұрып та көптеген жұмыстар жүргіздік. Бірінші кезекте бұл кеңес өткіздік, барлық демалыс орындарының иелерін жинап түсіндірме жұмыстар жүргіздік, қандай талаптар болу керек, қандай талаптарды орындау керек. Мысалы да суға түскен кезде не болу керек, құтқару бекеттері болу керек, жаңағы құтқарушылар болу керек, жаңағы өздерінің былай айтқан кезде медициналары болу керек, медицина қызметкері болу керек деген сияқты осындай нормаларды айтамыз. Қандай ол 34-ші бұйрықта көрсетілген болатын, сол бұйрықта қандай болу керек. Одан кейін тек қана бұл нормаларды емес, өзара іс қимыл жасау үшін, байланыс болу үшін, мысалы біз барған сайын осы әр демалыс сайын біздер барып олармен үгіт насихат жұмыстарын жүргіземіз. Тек сол жердегі персоналға емес, сол жерге демалуға келген азаматтарға да қандай ережелерді білу керек екен. Енді біздер рұқсат етілген жер деп барып ол түсе беру керек те емес, бұл жерде де қауіпсіздік ережелері бар. Мысалы жаңағы суға батып жатқан кезде немесе көбінесе біз ойнай бастайды, жаңағы жалған ай дабылдарын береді, құтқарыңдар құтқарыңдар дейді де, бірінші рет барып құтқарған кезде, құтырайын деп жатқан кезде айтады, ол жаңағы әзіл болып шығады. Екінші рет жасап жатқан кезде, ол шын болған кезде ешкім бармай қалады. Сол себепті ең басты ережелердің бірі бұл рұқсат етілген жерде болуы мүмкін, жаңа айтып кеткен жерде. Одан кейін балаларды қараусыз қалдырмау, бұл мысалы көбінесе рұқсат етілген жерге барғанның өзінде де ата аналар құтқарушы бар ғой деп қарап жүре береді да сол жерде.
Бұл да өте үлкен бір мәселелердің бірі. Енді жаңа туристерге тоқталып кетіп отыр. Туристтермен де жұмыс жүргізіліп отыр. Бірінші кезекте бұл жаңағы аэропорттан бастайтын болсақ, аэропорттан келетін осы демалыс орнына дейін келетін маршруттардың барлығында біздер видеороликтеріміз бар. Видеороликтеріміз тек қана орысша қазақша емес, сол ағылшынша тілде де ақпарат береді. Ақпаратты беріледі. Бұл тек қана жаңағы роликтеріміз, жаңағындай аудио жазбаларымыз да бар. Қазіргі таңда бұл жердің барлығында қосылып тұр. Бұдан басқа жадынамалар да бар, жадынамалар да таратылады. Жадынаманы да жаңа әдіспен де енгізген болатынбыз. Қазіргі таңда жадынаманың бірінші бетінде QR-код тұрады. Мысалы, қазір көбі оқығысы келмейді ғой қағазды. Бірінші QR-кодты көрген кезде жаңағындай міндетті түрде телефонын шығарып жаңағындай қарайды қызығушылықпен. Қандай QR-код екен деп, оның ішіне кірген кезде жаңағы роликтер тұрады, қауіпті аймақтар тұрады, қауіпті басты қауіпсіздік ережелері тұрады. Сол жерден қарап өзіне ақпаратын алады дейсіз. Рахмет сізге көп-көп, бізге эфирге берген уақыт аяқталды. Құнды ақпаратыңызбен бөліскеніңізге, жалпы жасап жатырған жұмысыңызға есеп бергеніңізге көп рахмет. Қауіпсіздікті сақтайтын жолындағы еңбегіңіз ескеріле берсін, елене берсін деген тілегіміз бар. Жұмысыңызға тек сәттілік тілейміз. Әрине, сәттілік сізге қашанда серік болады. Рахмет. Құрметті көрермендер, мен өздеріңізбен қоштасамын. Хабарымыз аяқталды. Әрқашан Маңғыстау телеарнасымен бірге болыңыздар.